Ассалому алейкум баршаңызға. Ассалому алейкум, қазақ елі, отандастар. Давайте я сначала кратко проведу анонс на русском языке. Сегодня 20 декабря. С нами я сначала хочу всех поблагодарить за поддержку, за то, что вы так за нас переживали. 16 декабря, да, у нас была такая необычная история, то есть сперва выкрали из дома, или не знаю, как это правильно назвать, моего супруга, а потом меня. Это было вообще неправомерное действие наших сотрудников, с этим согласиться вообще нельзя. И, конечно, такое действие наших сотрудников является, можно оценить как бандитизм. Потому что люди на гражданке, они приходят, нас преследуют, не представились, не показали свои корочки удостоверения и тупо взяли нас просто в машину затащили и увезли. И по дороге, естественно, бить женщину, вообще это уму непостижимо. Давайте я вот это уберу, чтобы мне легче было. Так, 16 декабря случилось вот такой инцидент, то есть мы написали заявление 16 декабря ночью, пока еще ответа нету, мы написали заявление, Джумаев Аблавас написал заявление, и я в том числе. Пока ответа нету, ждем. Сегодня, что я хочу вообще сказать, сегодня пятеро активистов, то есть я, мой супруг Джумаев Аблавас, Булат Нургазин, Нурияш Абдреимова и Кайргильда Тингельбаев, те активисты, которые пострадали от действий полицейских от 16 декабря, мы сегодня сходили в областной акимат с требованием, чтобы они прекратили преследование активистов, чтобы прекратили на нас оказывать давление. Такое действие мы считаем, как можно оценить как бандитское действие, потому что правоохранительные органы, они должны, соответственно, действовать в рамках закона. А это такое действие, то, что вчера нас просто тупо с применением силы, с грубым применением силы они у нас из дома просто увезли, это вообще нельзя назвать законным. Так, сегодняшний мой эфир посвящается тому, что с нами все хорошо, кстати. С нами все в порядке, муж дома, я дома. Мы написали заявление, зафиксировали все эти действия. Сегодня были в областном акимате, потребовали, чтобы приняли меры в отношении этих сотрудников. Естественно, впереди у нас предстоит еще встреча со самим акимом. Сегодня нас принял руководитель аппарата акима Тажибаев Нурлан. Мы написали заявление вот такого характера, мы просто взяли копию, там оригинал оставили в двух экземплярах, написали заявление. Будем ждать. Давайте я сегодня сейчас, это было кратко, только на русском языке провела, и сегодняшняя моя основная тема не об этом была. Казахша это утиня, да. Жалпы менің бүгінгі шыққан тікелей эфирім, жалпы тікелей эфирге шыға бергенді жақсы көрмеймін. Барлықтарыңызға белгілі саяси тұтқындар бар. Ол барша облыстарда бар, жалғыз Алматы, Астана емес, барлық облыстарда саяси тұтқындар бар. Оларының отбасы бар, оларының бала шағасы қалды. Яғни асыраушысын қамап тастағаннан кейін бала шағасы қалып отыр артында. Бүгін Ақтау қаласының саяси тұтқындары Ержан Елшібаев және Жамбыл Көбейсіновтың отбасы жөнінде айта өткім келеді. Бұл менің азаматтық борышым деп білемін сіздерге олардың отбасы жөнінде айта өтуді.
Және айта кететінім, біз қазақ халқы жалпы кеңпейілді халықпыз ғой, бір-бірімізге көмектескісі келетін, сонда дархан көңілді, алақаны ашық. Сондықтан барынша мейлінше қолдарыңыздан келіп жатса, жаңағы садақаны мешітке емес, біздің қазіргі саяси тұтқында жатқан азаматтарымызға көмек берсеңіздер деп өтініш жасағым келіп отыр. Өйткені дәл қазіргі таңда нарықтық заманда барлық азық түлік бағасы шарықтап тұрған кезде бұлардың отбасына өте қиын. Жамбыл Көбейсіновтың мысалы артында 6 баласы бар. Өзі көп балалы әке. Оны қисынсыз жаңағы нелермен, жаңағы статьямен айыптап 6 айға қамап тастап отыр. Оның келіншегі Дилбар Бекжанова оған да шартты мерзім беріп отыр. Яғни ол да қазір пробацияға барып қол қояды. Сіздер өздеріңіз ойлап қараңыздар, қандай мемлекетте тұрып жатырмыз қазір. Яғни көп балалы ана, 6 баласы бар ана, ол да барып жаңа полиция участогын пробацияға барып тұрады. Ол да бір. Осы жөнінде біздер бүгін облыстық әкімнің бізді қабылдаған Маңғыстау облысы әкімі аппаратының басшысы Тәжібаев Нұрланға да айта өткен болатынбыз. Сол демекші Динара Иманғалиева, қазір осы Фейсбукте аккаунты бар, мен осы тікелей эфирден кейін осы екі тұтқын, жаңа саяси тұтқынның отбасының карточкаларын салып кетейін, соған көмек берсеңіздер деп өтініш жасайын деп едім. Және біздер барынша айта кеткен келетіні, біздер де қазір осындай қыспақтар жүргізіп жатыр. Біздер бүгін 5 азамат болып бардық облыс әкіміне. 5 азамат болып бардық та, бізден одан да көп негізінде жаңағы полиция өкілдерінен осындай үйіне барып, қыспақ көрсетіп, ата-анасын қорқытып, егер митингке шықса, неге жаңағы үстінен қылмыстық іс қозғаймын деп ата-аналарына, жаңа біреуінің ата-анасы құлап қалыпты, жаңағы давлениесі көтеріліп кетіп. Бұл деген өте дұрыс емес, заңсыз қылық, заңсыз әрекеттер. Сондықтан олардың барлығы барған жоқ, біз 5 азамат болып бардық, өзіміз сөйлесіп қайттық. Әрине олардың барлығы баратын болса, ана жерде үлкен айқай болып кететін шығар. Алла бұйырса, енді алдағы аптада әкімнің өзімен кездеспек ойымыз бар жалпы. Арыз тастап кеттік. Айтайын деген мәселем бұл емес. Айтайын деген мәселем қазір осы эфирді қарап отырған азаматтар бар. Сығалап қарап отырған азаматтар бар. Әрине оның барлығын ондай адамдар болады. Прокуратура, ДВД арада осындай сығалап отырған. Айта кетейін дегенім, мынау жұмыс жасай алмасаңдар, ДВД өкілдеріне айтып отырмын. Жұмыс жасай алмайтын болсаңдар, маған келіңдер, мен сендерге жазып берейін, қалай жұмыс жасау керек екендігін. Мынау не масқара, 16 декабр күні жаңағы ең болмаса формада емес сотрудниктер келіп үйден жаңағы әйелді алып, сабап алып кету. Не масқара мынау? Сендер бұндай масқаралық доғаруларың керек. Жұмыс жасай алмасаңдар, келіңдер, мен сендерге жазып берейін. Адам өзінің территориясынан 5-6 қадам шыққан адамды сендер машиналарыңа салып алып кетіп, жолда ұрып соғып, тағы оны допрос жасаймын деп қоясыңдар. Ол сендерге, білмедім. Жалпы мен заңсыздықтарға шыдап отыратын мен емес. Сондықтан мына заңсыз әрекеттеріңді, мына қылмыстық әрекеттеріңді доғарыңдар. Біз сендерге, сендер халықтың мүддесін қорғауларың керек. Халықты мындай бандитизммен қорқытып, үркітіп сендер олай істей алмайсыңдар. Митингке шығу ол әрбір азаматтың құқығы. Өйткені ата заңда жазылған 32-ші бапта нақты тайға таңба басқандай нақты көрсетілген. Бүгін соны біз әкімшілікпен де сөйлесіп айттық. Оны жаңа митингке шығады екен деп, оны несінен қорқасыңдар? Халық өз уәжін айтады, айтады, қайтады. Оны несінен қорқасыңдар? Бізде жаңа қопарайын бір жерді тасалқан етейін деп ашқан жоқпыз. Бұл бейбіт митинг жай ғана. Айтамыз уәжімізді. Тыңдар құлақ болса, тыңдап біздер кейін өз үйімізге қайтамыз ғой. Жалпы мен негізінде тікелей эфирімді осы
көптен бері шығам деп жүрдім, әлі дайын емеспін. Менің бүгінгі мақсатым мына екі отбасыға көмек сұрау мақсатында шыққан болатынмын. Қазір осы прямой эфирден кейін екі азаматшаның несін салайын. Каспи Голд карточкасы бар екен, ИИН тіркеймін. Осы екі азаматтың отбасына көмек берсеңіздер. Өйткені дәл қазіргі таңда олардың жағдайлары өте қиын. Кезінде өзімнің де басымнан осындай жағдайлар өткен кезде сіздер халық маған көмектесіп, біршама жағдайым түзеліп, солай түзеліп қалған болатын. Мұндай кезде халықтан көмек оларға өте, халықтан көмек, халықтан қолдау оларға қазір мұқтаж. Жақын ортада әлі датасы анықталған жоқ, Жамбыл Көбейсіновтың соты болып өтеді. Апелляциялық сот болып өтеді. Ал Ержан Елшібаевты енді біздер өткенде келіншегі пост жазған болатын, Ақтөбеде деп, қайда әлі барған нақты белгісіз. Ертең нақты біліп келіншегі пост жазып жатса, біліп жатсаңыздар, өздеріңіз артынан көмек беріп, жылы киімін болсын, азық түлігімен көмектесерсіздер деген ойдамын. Өйткені қанша дегенмен келіншегінің жағдайы жоқ, ол жаққа барып, жолдасына тамақ алып баруға, жылы киім алып баруға. Сол мен айтайын дегенім. Көп сөйлемей ақ қояйын. Осы прямой эфирден кейін мен жаңағы екі азаматтың несін салсам, Каспи Голд карточкасын ИИН тіркесем, барынша көмек берсеңіздер екен. Мешітке алып барып жатасыздар ғой көбінесе. Қазір дәл қазіргі таңда саяси тұтқындардың отбасына, мысалы Азамат Байкенов, оның да келіншегі аяғы ауыр екен, екі баласы бар. Дәл қазіргі таңда оларға өте қиын болып жатыр. Барлық саяси тұтқындарға тек алып қоймайын, Әсет Әбішев бар оның ішінде. Жаңағы Кенжебек ағамыз бар, Алмат Жұмағұлов, олардың барлықтарына да қазір қаражат жағынан қиналып отыр. Сау болыңыздар, жалпы бәрі жақсы бізде. Кейін бір және шығармын прямой эфирге. Сау саламатта болыңыздар.